Бүгін Астанада күрестің үш түрінен ел кубогы басталды. Биыл тұңғыш рет конфедерация тарапынан жеңімпазға 30 мың ақш доллар көлемінде сыйақы беріледі. Бұл биылғы бәсекенің басты ерекшелігі. Сондай-ақ еркін күрестен командалық сайыста алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Сонымен қатар баспасөз мәслихатында еркін күрестен ұлттық құраманың кеңесшісі болып тағайындалған білікті маман Сергей Белоглазов көпшілікке таныстырылды. Сергей Алексеевич екі дүркін олимпиада ойындарының жеңімпазы және алты дүркін әлем чемпионы.